иә, бұл тыңдағандарыңыз қартбайдың күйбасы болатын. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, Серпер жастар сыйлығының лауреаты Абылай Тілепберген. Абылай, хабарымызға қош келдіңіз. Рахмет. Ең осы Маңғыстау күйшілік мектеп ірі өкілдерінің бірі бұл Еспай Балұста баласы, таз бала деп атайды кейбір деректерде. Бүгінгі хабарға осы Еспайдың күйлерін тарта өтпек болмақпын. Бұл қазағымыздың тарихында үш ананың айтысы деп аталады. Енді олай болса, сөзіңіздің керемет, сіздің сөзіңізге дәлел болсын дегім келеді. Бізде мінекей бүгінгі ортамызда Еспай бабамыздың домбырасы. Еспай шебер күйші. Домбырасын арқасына, төбесіне қойып, тіпті башпайлармен де ойнай алған. Он саусағынан өнер тамған шебер әкесі Балұста Еспайды өзі жасаған аспаппен жуатқан екен. Сол себепті де болар, Еспайдың домбырасы көп болған. Бүгінгі ұрпаққа жеткен баба мұрасын Еспайдың інісінің ұлы Ізбасардың кенжесі сақтап келген. Домбыра тұтас ағаштан ойып жасалған. Мойнында жеті жерден сүйекпен әшекейленіп күміс шеге қағылған. Ердің қасына іліп қоятын шығыршығы бар. Күй құдіретін жақсы түсінген Еспай домбырасына ешкінің ащы ішегін пайдаланған екен. Жалпы ұзындығы 99, енімен биіктігі 12, ал мойнының ұзындығы 52 сантиметр екен. Музыка аспаптарының шебері Воронцовтың қайта жөндеуінен кейін 1989 жылы Хаджы Мұрат Қыдырбаев Алматы қаласы Ықылас атында халық аспаптар музейіне өткізген. Бүгін осы домбыраның да дыбысын естейтін боламыз, Құдай қаласа. Олай болса, әңгімеңіздің жалғастығы, яғни күйге кезек берсек. Рахмет. Межелі Сарала күздің уақытында сол жаңа қаналы деген бай әкесіне арнап ас береді. Әкесіне арнап Сағыз өзенінің саға жағында Терсаққан деген жерінен 900 үйдей киіз үй тіктіріп ас береді. Соның ішінде енді баяғы қазағымыздың асында, әсіресе астың көркі, ол ат бәйгесі, балуандар күресі, сосын белгілі бір өнерпаздардың өнері ғой енді. Сол межелі уақытында ас басталып, астың өзін қаналы төре басқарып, ат бәйгесі болып, балуан күресіп, межелі уақытында күйшілерге де кезек беріледі. Сол кезде 12 ата байылынан 60 жастағы Есен Темір Еспай, 6 ата әлімнен 9 бай деген күйші 40 жастағы, және 7 рудан 18 жасар Науша дейтін қыз қатысады екен. Сонда қаналы төренің 12 қабатты Сарала киіз үйіне барлығы шақыртылып, сайыстың өзін өзі басқарып, сонда халыққа былай дейді: «Уа халайық, мына күйшілерді көріп тұрсыздар өздеріңіз. Қала берді, бұларды қара тарсысқа, қала берді сүре тарсысқа салсақ, бір апталап тыңдауға да тура келеді. Сондықтан әр қайсысы бір-бір күйден тартсын, теңіздің дәмі тамшысынан дегендей, осы жерде отырып, өзіміздің бағамызды беріп, жеңімпазды анықтаймыз», дейді. Сол халықта келіседі. Ең бірінші жаңа қыздың жолы жіңішке деп, жеті ру 18 жасар Наушаға беріледі екен. Ол кезде күйді тартпас бұрын күйдің атын қалай шыққанын айтып алатын дәстүр бар. Сол кезде Науша қыз былай дейді: «Ауылдың сыртында айлы түнде ақсүйек ойнап жүргенімізде аяғымның етігімнің өкшесін тайдырып алған бар еді. Сол кезде қасымдағы жас жігіт айдың жарығына қарап шемен шегелеп бергені бар еді. Соның өнеріне риза болып, мен шидеме шегелеме деген күй тарттым», деп шығарған екен.
деп күйін бітіреді екен науша қыз. Содан кейін кезек алты ата әлімнен шыққан Тоғызбай күйшіге беріледі. Сол кезде Тоғызбай Жапсар ауылда Мамыт деген жақсы сыйласатын қызым бар еді дейді. Әзеліміз жарасқан, күлкіміз сыйласқан жақсы жандар едік, бірақ жазы кезі қыздың Мамыттың үйіне бара қалсам болды, алдымнан қызыл қайын деген еті күрпілдеп үріп шығады. Сол мазамдалып әрдайым. Жаздың бір күні Мамыттың үй жағына шықтым дейді. Мен де сайланып шықтым, сол кезде алдымнан да жаңа қызыл қайын еті үріп шыққан кезде қолымдағы дойылыммен бір тұмсығынан ұрып қалып едім, ол да жайына кетті, мен де мұратыма жеттім дейді. Сол кезде көңілім өсіп қайтқандағы шығарған күйім еді дейді. Күйдің аты қызыл қайын Мамыт болған екен. Деп күйін аяқтаған екен. Сол кезде кезек Есен Темір Есбайға келеді екен. Есбай бұлар өзінің қолға үйреншікті күйін, бұрыннан шығарған күйін тартып отыр ғой. Мен өзімді сынайын, өзімнің қолымды сынайын. Бұлар оң қағып отыр, мен теріс қағайын деп, табанасында теріс қақпай деген күйін тартады екен. Дәл енді осы жерде менің бір сізге ұсынысым болып отыр. Осы Есбай бабаңыздың домбырасын ұстауға сіз лайықсыз деп есептеймін. Өйткені енді алдағы уақытта келешекке осы күйшілік өнерді жалғастырып келешекке жеткізетін сіздер. Сондықтан мынау қасиетті домбыраны қолыңызға алып, сол Есбайдың сол күй тартыста тартқан күйін Есбайдың өзінің домбырасымен тартсаңыз. Және мынау біздің көрермендер бүгін осы Есбай бабамыздың домбырасының үнін естісе. Рахмет көп. Бісміллә деп, бұл енді бабамыздан қалған ұлы жәдігерлердің бірі ғой, енді осы домбырамен тарту мүмкіншілігіне енді беріп отқан сізге рахмет айтамын көп-көп. Енді қолдан келгенше тартып көрейік. Есбайдың теріс қақпай күйі.
Рахмет, ой, бәрекелді. Сізге рахмет. Мінекей, енді мына қазақтың өзінің бір ырымында бар ғой. Мына домбыраны өзі кеткеннен кейін жылына бір рет дыбысын шығарып қойып отыру деген. Yes. Сонда мына жалпы күйшілік, жалпы өнер өлмейді деген сондай бір үлкен сондай ырымға балаған екен. Сол себепті мына бүгін біз мына Еспай бабамыздың домбырасын дыбыстандырдық. Яғни осы Маңғыстау өңіріндегі күйшілік дәстүрдің әрі қарай жаңғырып, әрі қарай өзінің жандана беретініне оған сеніміміз мол. Өйткені өздеріңіз сияқты осындай өнерпаздар тұрғанда ол өнер өшпейді деген сенімдеміз. Енді жаңағы шанаңыздың тартысы әрі қарай осы, оны немен аяқталды? Есбай осы күйді тартып болғаннан кейін терс ақпайды. Халық ду ете қалды дейді. Ойпырмай, мына Есбайға дауа жоқ екен. Мұның түрткені де шерткені де күй ғой деп. Қаналы төре халықтың сөзін тыңдап, бас бәйге Есбайдікі дейді. Сонда кешіріңіздер деп, наушақыз сөзге келіп, кезек тосын келгеннен кейін қолға үйреншікті күйіміз тартқанымызды бар еді, бірақ ойымыздан шығарып тарту біздің де қолымыздан келеді. Осыға асқа арнап шығарылған әдейі шығарылған күйім бар еді, өзіңмен бірге кетпейсің, осы жерде орындалсын деп халықтан рұқсат сұрайды екен. Қаналы төреде құп алып, сол кезде бұл-бұл дейтін күйі шырқылады екен. Деп, науша күйін бітіргеннен кейін Есбай апырмай-ау, менен кейін күй тартылмаушы еді. Сонда менің өмірімнің, дүниенің, дәуремнің өткен екен ғой деп, өттің дүние, кеттің дүние деп, өттің дәурен деген күй шығарған екен дейді. Есбай. Есбай.
Бесбай күйін бітіргеннен кейін қасында отырған Тоғызбай күйші, сабыр етіңіз, Исаға сабыр етіңіз. Өлмейтін өнердің алды артында қалың дүбір болмаушы ма еді? Деп басу айтады екен. Сол кезде Есбай, апырмай-ау, бұл қу дүние әркімнің де басынан өтіп жатыр екен ау. Мен де соған қапаланып, назданғаным несі деп, бұл дүниенің бәрі жалған, әлейім жалған деп, әлейім жалған деген күй тартып береді екен сол кезде. Күйін бітіреді екен, сол кезде қаналы төре Есбайға риза болып, байрағында жеңісін беріп табыстайды екен. Есбайға? Иә. Yeah. Керемет. Бұл бір ғана уақиғаның желісінде туған қаншама күйлер. Иә. Yeah. Әрбір күйдің өзінің астарында қаншама біздің сол кездегі, сол кезеңнің тарихы жатыр десек, артық емес. Абылай, өзіңіздің осы хабарымызға келіп, осыншама керемет өнеріңізді төккеніңіз үшін, керемет жақсы әңгімелеріңізді айтып бергеніңіз үшін, және де бүгін мінекей Есбай бабаңыздың домбырасын дыбыстандырып бергеніңіз үшін сізге көптен көп рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Ардақты ағайын, бүгінгі хабарымыздың қонағы болған халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, Серпер жастар сыйлығының лауреаты күйші Абылай Тілепберген. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.